Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы біздің мереке. Біз бүгінгі сабақта тірек сөздер, суреттерді қолданып, мәтін құрастырамыз. Жаңа сөздермен таныс болайық. Қорғау, шолу шеңбері. Қайталайық. Қорғау, шолу шеңбері. Дұрыс. Тапсырма. Мәтінді оқы, жаңа сөздерді тап. Бірінші маусым балаларды қорғау күні. Бұл біздің мереке. Мерекеде мені ата-анам, туыстарым құттықтайды. Отбасымызбен саябаққа барамыз. Біз шолу шеңберіне отырамыз. Жауабын бірге тексерейік. Жауабы – қорғау, шолу шеңбері. Жарайсыңдар, сендер жаңа сөздерді дұрыс таптыңдар деген ойдамын. Тапсырма – көп нүктенің орнына қажет сөздерді жаз. Қажет сөздер – барамыз, отырамыз, құттықтайды. Жауабын бірге тексерейік. Жауабы – мерекеде мені ата-анам құттықтайды. Отбасымызбен саябаққа барамыз. Біз шолу шеңберіне отырамыз. Тамаша, сендер қажет сөздерді дұрыс қойдыңдар деген ойдамын. Тапсырма – балалар саябақта не істейді? Сұрақтың жауабын бірге тексерейік. Балалар саябақта шолу шеңберіне отырады. Жарайсыңдар, сендер сұраққа дұрыс жауап берді деген сенімдемін. Тапсырма, жұлдызшадағы әріптерден сөз құра, жекеше көпше түрде жікте. Жауабын бірге тексерейік. Жасырынған сөз құттықта. Жекеше түрде бірінші жақта мен құттықтаймын, екінші жақ сен құттықтайсың, екінші жақ сыпайы түрі сіз құттықтайсыз, үшінші жақ ол құттықтайды. Көпше түрде бірінші жақ біз құттықтаймыз, екінші жақ сендер құттықтайсыңдар, екінші жақ сыпайы түрі сіздер құттықтайсыздар,
үшінші жақ олар құттықтайды. Тамаша, сендер жасырынған сөзді тауып, жекеше көпше түрде дұрыс жіктеп шықтыңдар деген сенімдемін. Тапсырма, тірек сөздер суреттерді қолданып, мәтін құрастыр. Тірек сөздер мереке, құттықтайды, саябақ. Жауабын бірге тексерейік. Жауабы, 1 маусым балаларды қорғау күні. Бұл біздің мереке. Мерекеде мені ата-анам, туыстарым құттықтайды. Отбасымыз бен саябаққа барамыз. Біз шолу шеңберіне отырамыз. Жарайсыңдар, сендер тапсырманы дұрыс орындадыңдар деген ойдамын. Тапсырма, тірек сөздерді пайдаланып, үш сөйлем құра. Тірек сөздер балаларды қорғау күні, мереке, құттықтайды, ұнайды, саябақ. Жауабын бірге тексерейік. Жауабы, 1 сөйлем. 1 маусым балаларды қорғау күні. 2 сөйлем, мерекеде ата-анам құттықтайды. 3 сөйлем, маған саябаққа барған ұнайды. Жарайсыңдар, сендер тірек сөздерді дұрыс қолдану арқылы сөйлемдерді дұрыс құрадыңдар деген сенімдемін. Тапсырма, сұрақтарға жауап беріп, диалог құра. Жауабын бірге тексерейік. Жауабы, саған қандай мереке ұнайды? Маған 1 маусым балаларды қорғау күні мерекесі ұнайды. Мерекеде не істейсіңдер? Мерекеде саябаққа барамыз. Сен кімді құттықтайсың? Мен інімді құттықтаймын. Тамаша, сендер тапсырманы дұрыс орындадыңдар деген ойдамын. Балалар, келіндер, жаттайық. Гүлмен келсін келер күн. Бала бағы бар елдің. Балалардың күлкісі, көркі, сәні әлемнің. Біз бақытты баламыз, ақылдымыз данамыз. Ертеңгі күн еліміздің батырлары боламыз. Қайталайық, гүлмен келсін келер күн, бала бағы бар елдің, балалардың күлкісі, көркі, сәні әлемнің. Біз бақытты баламыз, ақылдымыз данамыз, ертеңгі күн еліміздің батырлары боламыз. Жарайсыңдар, сендер тақпақты жатта баласыңдар деген сенімдемін. Балалар, біз бүгінгі сабақта тірек сөздер, суреттерді қолданып, мәтін құрастырдық. Сабақ аяқталды, келесі кездескенше, сау болыңдар!